Енді осы жерде қалай болғанда қайымды абай жоқшысының үлкен бір абай шырақшысы екенде бас ашық нәрсе енді қайымның. Абай текстологиясы ол бір жатқан дүние. Көзілдірігімізді өзгертек деген бір материал жазған едім. Абай текстологиясына байланысты. Сонда ең негізгі таған қылып алған материалымызда қарап отырған дүниемізде осы қайым болды. Текстология дегеннен шығып отыр. Сондағы мына әрбір мысалы махаббатпен жаратқан адамзатты, сенде сүй сол Алланы жаннан тәтті, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және қақ жолы осы деп әділетті деген тұратын, осы бертінге дейін солай болып жүр. Сонда қайымның текстологиясында және сүй, қақ жол деп әділетті деп беріледі. Және қақ жол әділетті емес, және сүй. Осы үш сүйі болады дегенде. Сонда адам, Алла және әділет үш ұғымы. Солай ғой. Осы секілді кәдімгі, осыға келгенде өлең түйіні жазылып, әдебі жазылып, кәдімгі ішкі ағысы бірден ақып кетеді. Ана жердегі және қақ жолы ұстап тұрады кібіртік деп. Және сүй қақ жолы деп. Осы секілді қайымның енді бір еске жоқ. Қайымның сол абайтанудағы, абай текстологиясындағы оның рөлінің аса зор екендігі айтқан едім. Қайымнан да белгілі дүниелер келтірген едім. Осы жерде өзіңізден сұрағым келіп отқаны, Абайдың абайтанудағы бағына да айтып өттіңіз, енді кішкене дендетіп тоқталып өтсеңіз қайымның рөлі. Сосын екінші, Абайды қалай болғанда Абай енді алаштың ең бір арқа сүйеген, былайша айтқанда сәулесі болған дүние екендігі даусыз ғой. Өзіңіз білесіз, 18-ші жылы Семей шәһәрінде Абай журналының шығуы, оны Жүсіпбек пен Мұхтардың екеуі атымен шығаруы. Кейін осы Абай журналы қайым болып қайтадан жалғасты. Солай емес пе? Қайым шығарды. Өз дүниеден өткен шығар. Әзірде бар ғой Абай журналы. Сондағы қайымның Абай журналындағы рөлі сұрағым келіп отыр. Мұны айтып отырғаным, мен мына Абай журналын төтеді қарпынан кегілісаға қазіргі біздің орыс қарпындегі түсіргенде оған өзімнің қатысым болғандықтан да айтып отырмын сондағы. Шындап келгенде өте элиталық журнал екен. Сол 20-шы ғасырдың басындағы қазақ баспасөзінің ішінде ерекше бір ғажап басылымның бірі болған. Ондағы жазылған мақалалар қандай керемет. Осыға тоқталып өтсеңіз. Енді бұл абайтану деген өте үлкен шексіз ғылым саласы. Біздің әдебиет тарихында болсын, әдебиеттану ғылымының ішіндегі жеке тұлғалық бір кісіге арналатын ғылым саласы болатын болса, соның ішінде барлық деңгейі критерий анықталған, жан жағы сараланған, жүйеленген, әбден қалыптасқан және зерттелу бойынша да биік дәрежеге жеткен ғылым саласы осы абайтану ғылым саласы. Бұл енді абайтану ғылым саласы Абайдың өз өмірі, одан қалған мұралар, Абайдың айналасындағы сол заман, одан кейінгі ұрпақтары мен шәкірттері деген сияқты өте бір үлкен ауқымды ақпараттарды, үлкен бір жүйер, білім жүйесін қамтиды. Бұл жолдарда Абай тану ғылымында қайымның сіңірген еңбектері өте орасан зор. Мысалы, ең алғашқы жаңағы Абай текстологиясы деген мәселе қайымның. Әрбір сөзге жауап беру, мұқият орналасып, түпнұсқаға жақын деген ең жақсы көшірушілердің қол жазбасын Мүрсейіт Бөкейұлынан бастап, ең алғашқы Абайдың қол жазбасы шыққан 1909 жылғы алғашқы жинақтан, содан кейінгі 23 жылғы Абайдың екінші басылып шыққан академиялық басылымы, 33 жылы, сөйтіп 95 жылдарға дейінгі Абайға қатысты текстологиялық мәселе болатын болса, барлығында да Қайым Мұхамедхановтың қолтаңбасы бар. Себебі текстология деген кезде біріншіден ойға оралатын адам қайым. Өйткені әрбір сөз, әрбір Абайдың өлеңі қай жері қалай дұрыс айтылып жүр ме? Ол дұрыс айтылуға қандай негіздер бар? Қандай дәлелдер келтіруге болады? Бірінде бар нәрсе екіншісінде қайталанып кетті ме, жоқ әлде жоқ па? Ол жаңағы текстология мәселесі зерттеудің әлемде бір 20-дан астам критерийі бар екен. Оның орыс ғалымдары бір 19-18-ін анықтай алады. Әртүрлі саласы бойынша. Ал енді Қайым Мұхамедхановтың бұның бір 10-11-дей нұсқасы бар. Мәселен, мына жерде
şılaular jaldat deyip bolsa, ol şılau ma jok alde başka jırnak pa jalgo ma. Ol özü bir bölük kriteri bolat. Sonran keyin durus okulatın sözler bar, jäne misalı bizning arab tilinen engen başka tilden engen sözlerdi kalay koldanılıp jür abay tekstologiyasının kibir meselelerde. Mine könü çetelden engen başka tilden engen kirme sözlerdegi деген сияқты 10 10 11 критерий бар. Сол бойынша анықталады. Міне осы тұрғыдан келгенде оның әрбір сөзіне, әрбір сөздік қолданысқа дұрыс тұр ма, қате тұр ма, ұйқасқа бағына ма, бағынбай ма, буын саны асып кете ме, аспай ма, осының барлығында бір математикалық дәлдікпен өлшеп отыратын. Яғни оны отырған күйінде сен қозғалмастай, тапжылмастай жұмыс істейтін ғылым саласы болатын ол текстология. Оны екінің бірі бара бермейді. Өте қиын сала. Қиын сала. Және қиын саланы толық еңсеріп шығу үшін де адамға не керек? Білімді, білімдарлық керек. Және сол саланы және мәтінді шексіз түсіну керек. Мәтінді шексіз түсіну керек. Иә, мәтін кез келген. Өйткені мәтін деген өте ауқымы кең дүние. Ал енді Абайдың мәтінін зерттеу деген ол өте қиынның қиын себебі қолжазба жоқ. Түпнұсқа жоқ. Көшірушілер бар. Ауызша тараған бар. Ауызша мен жаңа көшірушілердің арасында айырмашылық бар ма жоқ па? Ал қайсы ауызша айтатын адам дұрыс айтып жүр? Қайсы дұрыс айтпай жүр? Бұл бір-бірімен салыстырулары қара. Бір-біріндегі нәрсені қайталап немесе сондай құйрық басып отыратын жұмыста қайым расындары өте үлкен еңбекті еңсерген. Және сонан одан басқа дәл осы сияқты еңбек сіңірген сол кезде абайтанушы жоқ, текстология болды. Дәл солай. Басы бүтін бір өзі ғана. Бас ашық. Бас ашық дүние. Ал енді бұны ізін жалғастырған қазіргі заманда бұл кісінің шәкірті Тұрсын Жұртбай. Білмей мұны жазған жоқ деген абайдың шығыс Түркістанға өтіп кеткен екі қолжазбасы негізінде жаңағы біздің Шыңжаң қазақтарының қолында түскен қолжазбалар негізінде соңғы текстологиялық зерттеу еңбек Білмей мұны жазған жоқ деп аталады. Бірінші, екінші том. Мұнда жаңағы айтып отырған сияқты бірнеше абайдың жинақтары 1909 жылдан бастап 23-ші 61 ма сондай жылдарда сосын 95 жылғы және оның сыртында Шериядан Нәрсегүл деген ол қалай өтіп кеткен ар жаққа ол Шәкәрім ұрпақтары арқылы Шәкәрім ұрпақ 31 жылы арғы жаққа өтті ғой Зият деген ұлдары бар сол кезде солай өткен содан кейін екінші қолжазба бұл бір аты жөні белгісіз бірақ халық арасынан табылған нақты кімге тиесілі екенін білмейтін Тұрсын Жұртбай ағамыздың өзі ұстазымның өзі хаткер кәкім деген шартты түрде жұмысшы атауын қойып сол арқылы зерттеу жұмысын жүргізген Аманжан Жақып арқылы қолға түскен қолжазба міне осы екі қолжазба мен жаңағы бұрынғы қолжазбалардың бәрін қамти отырып жасаған текстологиялық еңбек онда әр мұнда бір 15-тей ме 16-тей ме критерий көрсетілген 12 қойдым мен ұмытпасам 12-13 және соның мысалдарын сол ана қолжазбадағы суреттерді қию арқылы скриндеу содан кейін мәтінді өзін беру тұтас факсимиле сондай ғылыми жұмыстар атқарып осы жұмыс жалғасып келеді енді Абайдың текстологиясы деген еңбек қайымның қолынан шыққан Абайдың ақындық мектебі деп аталатын Абайдың ақын шәкірттері және Абайдың мұрагерлері дейтін әрқайсы екі томнан тұратын Абайдың ақын шәкірттерінің өзі 4 том сонда бас аяғы 6-7 кітап болатын жеке жеке өте бір үлкен сүбелі еңбектердің басын құрайтын болса бір ғана абайтануда осыншама өлшеусіз мол үлес сіңірген және сол еңбектер арқылы 95 жылы жаңағы мемлекеттік сыйлықты иегер атанып отыр сондықтан бұл және бір ерекше абайтанудағы сіңірген қызметі абайдың ақындық мектебі дегенді ғылыми айналымға енгізді оған дейін енді абайды өзінің ғана қарастырып келді ғой абайдың өзі және шығармалары өмірі мысалы бір Мұхтар әуезовтің өзі өмірбаянын 4 рет жазады абай өз айналасында жүр ал енді айналасындағы адамдарды зерттеу бұл оның шәкірті қайымға бұйырған не себеп болып тұр бақыт сондықтан мен абай және абайтану және қайым мұхамедхан деген
зерттеу еңбек жазғанбыз. Онда енді Абайды сынға теңірген 20 шақты еңбегін көрсеттік. Мәселен, бір ғана Абай Алматыдағы Абай ескерткіші бар ғой. Кәкімжан Наурызбайдың суреткерлігімен жасалған. Осында Мұхтар Әуезбекеуі ақыл кеңес беріп, сәтті шығуына, оның қандай да бір заводта құйылуына ықпал жасаған адамдардың бірі дейді. Сосын 1920 жылы ескерткіш қой енді. Иә. Жалпы Абайға қатысты не дүние бар? Соның барлығында қайының есімі бірге аталу керек. Мұхтар Әуезовтің есімі қалай аталса, ол кісінің де. Сосын Мұхтар Әуезов демекші Абай жолы романын жазған кезде оған қатысты жер су атаулары, аномастикалық, топонимикалық атаулар, сол кездегі Абайдың ар жағында өмір сүрген, бер жағындағы адамдар болсын, арғы бергі тарихи тұлғалар жайындағы деректерді де қайымнан алып отырған. Өйткені қайым Әуезовтікіге қарағанда Семейге жақын. Семейдің өз ортасында әлі күнге өмірінің соңына дейін тұрған адам. Сондықтан әлі күнге көп нәрсені біледі. Абайға қатысты, ұрпақтарына қатысты, айналасындағы шәкірттеріне қатысты деректерді Абай жолының жазылуына көп ықпалын тигізген екен. Міне осындай, осыдан да көп нәрсені айта беруге болады. Мысалы, 40-шы жылдан бастап тек Абай емес, мысалы, сол кездегі қазақтың батырлық жырлары, Бұқар жырауға қатысты, Мәшһүр Жүсіпке қатысты, Қабанбай батыр жырына қатысты көптеген эпикалық жырлар сақтап отырған. Және оның қол жазбаларын тапқан ел арасынан. Соның барлығын Ұлттық ғылым академиясының қол жазба қорына тапсырып отырған. Мұның барлығы да айналып келгенде ғылымның жұмысы. Және ғылымға таза шынайы ғалым ретінде, ары таза адам ретінде, қолы таза, ешқандай мансап, аша, материал дүниені ойламай, таза ғылым жолында еңбек сіңірген бірегей тұлға деп есептеуге болады. Ендігі сұрақ мынау, өздеріңіз Әлекеңнің бір бүркеншік аты дейміз бе, қыр баласы деген. Солай ғой. Сонымен Әлекең қаншама материалдар жазғанын білеміз. Сол қыр қазақ есімін өздеріңіз ұйым қылып, солай ғой, қоғамдық ұйым қылып, алаштың біз білмейтін қаға берісте жатқан алаштың кіші үлкен буыны бар деген секілді дүниелерге атсалысып жүргендеріңізден ептеп хабарымыз бар. Міне алдыңызда самсап біраз кітабы тұр. Осының ішіндегі қалай болғанда да есім сойын былай білгенімізбен де шыны керек ішкі мазмұнын сіңірген еңбегін біз аса біле қоймайтын да тұлғалар жаңа жүр. Осы біріншіден бұл істеріңізге сәттілік тілейміз. Әруағы разы болсын, еңбектерің елене берсін. Осының ішіндегі бір айрықша атап өтетін бір тұлғалар болса, жалпы мұндай мақсатқа не себептен келдіңіздер? Жаңағы тағы да есім сой қаға берісте беймәлім тұлғалардан нені түйдіңіздер, осы хақында да айтып өтсеңіздер. Жақсы, біз өзімізде ғылым саласының ішінде әдебиет тарихына, оның ішінде алаштануға қарай бет бұрған кезеңде біздің алаштануда ақтаңдақтар өте көп қой. Әрине. Өйткені кейінгі Абайдан кейінгі ғылым Абайтану ғылымынан кейінгі оның іле шала содан кейін пайда болған ғылым ретінде дамуға тиісті еді, бірақ өздеріңіз білесіздер тарихтан советтік идеологияның кесірінен ол кісілердің барлығына тыйым салынды, есімдері аталмады, ұрпақтары қуғынға ұшырады. Енді жаңа тәуелсіздік кезеңінде бұл дүниеге қайта жаңаша көзқарас керек, бет бұрыстықтар керек, үлкен-үлкен дүниелер, шаруалар атқарылу керек. Әрине біздің үлкен алдымыздағы аға буын, үлкен алаштанушылардың барлығы, ол енді үлкен-үлкен кесек тұлғалардың барлығын шығарып болды. Мысалы Әлихан бастаған Ахмет барлығы шықты. Ал енді одан кейін ізбасарлар болу керек. Барлығы да бірдей тұлғалар емес, мысалы Әлихандар өте үлкен жоғарыдағы саяси элита. Ал одан кейінгі орта деңгейдегі саяси қайраткерлер бола ма, дәрігерлер, мұғалімдер, әр саланың өкілдері деген сияқты әр қайсының өзінің дәрежесіне, деңгейіне қарай қызмет етті. Бәрі айналып келгенде бір үлкен алаш қозғалысының ішінде жүрді. Сондықтан біздің жолымыз, ғылымдағы жолымыз, ол қайымның да жолы. Қайымның жолы, ол кешегі алаштың жолы. Сондықтан бәрі бір-бірін жаңағы байланыстырып жалғап тұрған алтын арқау. Қайым атамыз міне қандай керемет кезіндегі тарихи ескерткіштерді, фотосуреттерді, олар мұраларын қалай жарыққа шығарса, ол сондай бір керемет дүние жалғасуы керек 21-ші ғасырда, қазіргі заманда тіпті өте қажетті ділгір мәселе деп ойлаймын. Сондықтан біз осы қыр баласын құрғандағы мақсатымыз
мына алаш кайраткерлеринин эсиминде аталмай калган, әлі күнге дейін ақталмаған тұлғалары да бар. Әлі күнге дейін ұрпақтары тол-тол шығып жан-жаққа бытырап кеткен. Өзінің аталарын да біле қоймайтын ұрпақтар. Соларға қайтадан өзінің аталарын таныту, есімдерін қайта жарыққа шығару, еңбектерін жинау, әр жақта шашылып жатқан дүниелерін басын қосып, бір үлкен ғылыми негіздегі еңбектерін жариялау. Міне Қыр баласының алаш кітапханасы деп аталатын серия қалыптастырдық. Bilal ғой енді. Bilal Сүлейұлы деген керемет алаштың қайраткері, педагог, білім менеджері, қазіргі тілмен айтатын болсақ. Мынау қазір Семеймен байланыстырып айта жүрейік, өйткені қайымға байланысты тақырып. Семейге бір кісідей қатысы бар адам, Bilal Сүлейұлының өзі Жетісудың азаматы болғанменен, Семейдегі Шәкәрім атындағы университеттің алғашқы ұйымдастырушысы және бірінші ректоры болған адам. Және 37-ші жылы сол ректор болып тұрған жерінен тұтқынға алынады, содан репрессияға ұшырады, сосын атылу жазасына кесілген. Өте тағдырлы тұлға. Өзі ақын, өзі журналист, өзі сатирик, өзі драматург, өзі тіл маманы. Ахмет Байтұрсынұлымен бірге Бакуге барған, түркологтардың съезіне қатысқан тұлға. Сол сияқты жан-жақты қайраткер. Және бәрімді білетін Ілияс Жансүгіровтің ағасындай болған адам. Өмірді жақсы сыйласқан, кейінгі тағдырлары ортақ деген сияқты. Міне осындай Bilal Сүлейұлы сияқты қайраткерлерді біздің қазақ қазір қоғамында көп айтыла бермейді, көп дәріптеле бермейді. Бұл кісінің өзі үрім бұтақтары бар ма екен? Үрім бұтақтары бар. Бұл кісінің баласы Жәнібек Сүлейұлы. Оның баласы тағы да Жәнібек Сүлейұлы, немересі Жәнібек Сүлейұлы деген. Орыс тілді журналист, Алматыда тұрады. Біз осы кітап шығарған кезде сол ұрпағы келіп, риза болып, қуанып, жаңағы атасының дүниесі шыққанына. Мұндағы деректердің барлығы архив қорларынан алынды, бұрын тоңды жарияланбаған. Ескі газет журналдардан, сол сияқты ұрпақтарынан фотосуреттер жиналды. Міне жас кезіндегі суреті. Мынау негізгі кітап осы кісінің өз шығармалары бастан аяқ. Біздің жанымыздан қосқан сөзіміз жоқ. Егер қосу керек болса. Материалдар көбінде қазақ газеті ме қайда шығыпты? Нені? Бұл қазақ газетінде бар. Айқапта шыққан, сосын кейінгі тілші газетінде сияқты бірнеше газеттерде сол кезде шыққан Шөте жадумен шыққан газет материалдар осыны құрастырған белгілі алаштанушы жас ғалым Елдос Тоқтарбай деген азамат. Өзінің жерлесі осындай азамат ұмытылып жатыр ғой деп үлкен намыспен кірісіп аяқтаған дүниесі. Одан кейін керемет тағы бір ғажап адамымыз бұл Абдолла Байтасұлы. Бұл 41 жылы қайтыс болыпты. Бұл кісі кейінгі, бұл кісі Қазақстан сырт аймағында Бішкек жақта, Қырғызстанға өтіп кетіп сол жақта қайғылы қазаға ұшыраған. Абдолла Байтасұлы тілші ғалым, әдебиеттанушы, ахаң сияқты тұлға, ізбасары болған адам. Ахмет Байтұрсынұлының үнемі қасында жүрген. Және көп дүниесі ахаңа да телініп кеткен. Солай ма? Мына ішінде оны құрастырған Ұшқын Сайдарахман деген досымыз, бауырымыз. Мұнда ахаң еріп қалған дүниелерді қайтаран өзін әкеп. Мысалы, көркем әдебиет туралы деген мақала бар. Соны осыған дейін кейбір кітаптарда ахаңа байлап жіберген екен. Ал енді ол қиянат қой, енді бұл кісінің тұлғасына, шығармашылығына қайтаран осыны алып келді. Міне осындай алаш кітапханасы деген көркем әдебиет туралы деген бұл мақаласы ғой. Мақала бар. Соны ахаңа теліп жіберіп пе? Иә, иә. Осы мақала осы кітапта бар. Оны жаңағы кезіндегі ескі газет журналдардан жинаған. Бұнда біздің өзіміздің жазғанымыз алғы сөз, соның ғылыми түсініктері. Яғни бұл кітап академиялық ғылыми басылым болғаннан кейін ол нәрселер болу керек. Және соған қатысты деректі фильмдерді қамтылып отыр ішінде. QR код арқылы кез келген смартфонмен кіріп ашуға болады. Ал енді мына бір тұлғамыз бұл Bilal Малдыбайұлы деген осы арқаның қадағы, Көкшенің тумасы. Bilal бұл Мағжан Жұмабаевтармен жақсы араласқан, дос болған және бұның ұсталуы, репрессияға ұшырауы тарихы да қызық. Бұл екі азаматта бір жердің азаматтары. Степняк деген қалаға Мағжан сапарласып келген кезде бір дастарханнан шай ішкен, әңгіме болған, ұлтшылдық мәселесі қозғалған, сөйтіп отырғанда біреу жеткізген, арыз жазған, көрсетеді. Сөйтіп бұл екеуін жаңағы арызына тіркегеннен кейін 37-ші жылы екеуі
Katar bir günde Kızılcar'da atılgan. Bu ikisinin de tağıdır bir diye. İkisi de galim, pedagog. Yani buna Bilal Maldıbay'ın bir erişkiliği, bu kişi felçer. Dergir boğan adam, mal dergiri. Yani Kazak'ın arasında tarağın ağırlı turalı enbekleri yazgan. Sol kezde oba, süzüyük, kurt ağırlıları. Soğan baylantı enbekleri yazgan. Audarma jumıstarmen aynalışkan. Medisinanın kıyın kezeğinde sonunda jumıstar atkargan. Soğan karşısı dünyaları var. Öz şağırmalarda osulay jinaqtaldı. Jäne mına enbek, osı kişinin tulgasından alğan alğaşkı zerttew enbek. Erden Rahmet degen jas biznin bawırımız, zerttewşi. Erdennin esime çıkardı. Üniversitetin 4-nji kursunda okuyt. Mine osı dünyanı çıkardı. Al mına Şehit Battal Mustafa oğul degen kişi. Şehit Battal oğul. Bul da osı Kökşenin qazağı. Jäne aytıp otırğan Abaydın alğaşkı jurnalı Semeyde çıktı 18-nji ýylı. Osı Kayım, onun akesinin katısı var. Birgi basılım boldu. Osı jurnalda çıkarğan redaktorların biri boldu. Jüsüpbek Aymautulu boldu. Muhtar Öz boldu. Sosyal sözler jazıp turgan Şınjır Kereybayev degen kişiler boldu. Turagul da jazıp turdu oğan. Sol sıyaqtı tulgalar. Sol zamandagı alaşın qayratkerleri. Öz salasından bölek kazakka ne kerek degen nersege bas katırıp ayanbay jumuş degen adamdar. Jäne sol jolda basın bäygege tikti, katerge tikti. Urpaqtarı da toz çıkıp jan jaqqa ketti. Jalgız kızı boldu bul kişinin. Osı berinde qaytıs boldu. Mine osı urpaqtarmen kezdeşip osınday dünyeler çıkarsak. Öte ajap. Muraların jinap kitap kılıp basılıp çıkarsak. Öte ajap. Barı bağıraz bolsun. Mına endigi kezekte kimder tur? Köp koy. Köp koy. Meselen Bay Batır Erjan degen kişi var. Осын Ережеп Итбайұлы деген кісі бар. Қазір есіме түсіп отырғандары. Жаңағы Абдолла Байтасовтың бір ғана томы емес, тағы екі том шығарамыз деп. Үш том болады. Еңбектер өтесі бөлек. Жан-жақты жазылған. Сол сияқты. Мына Қоңырқұлжа шықты ма жекелей? Кім? Мына кімнің әкесі бар ғой, атақты Қызжібек фильмінің режиссері болған. Sultanbek Qojuqov'tың әкесі де атақты адам екен ғой. Қоңырқожа. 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 Олар бар енді оңтүстік алаш қой, алаш қайраткері оңтүстік. Иә, иә. Олардың кітаптары сосын кейін мына басқарма хабарым жоқ, бірақ музыкаға қатысты мына қанатталды әніне қатысты мен біраз бір зерттеу жүргізгенімде, мына 37-ші жылдар 34-37-ші жылдар арасындағы репрессияға ұшырған әндер деген не бар? Әндер тізімі деген бар. Одан кейін шықты орысша кітап. Иә, иә. Сол сондағы жаңағы сөздері өзгертілген, оның авторы ретінде мысалы жаңағы Орынбек Беков деген адам аталады. Орынбек Беков деген адам аталады. Сол жаңағы қанаттарды әнінің дегенге қатысты. Енді алғашқы театрдың директоры ғой. Иә, иә. Мысалы ол да мен сол кезде Орынбек Бековті зерттеп көргенімде соңғы тамшы қан дейме. Мен керемет мақалалар жазған адам екен ол Оксте. Өте бір бетке арам болған. Бір бетке өз жет арам. Оксте мысалы сонда кішкентай ақ кен құмалақ тіл деген бір несінен енді ақпарат тауып соған мен таң қалдым сол адам. Мысалы бұл кісілер де жеке зерттелген жоқ қой. Бар ма бұл әлсіздер? Оксте туралы алда болашақта зерттеле жатыр, бірақ енді біздің жоспарымыз бойынша алдағы уақытта жаңағы Мұстақым Малдыбайұлы деген кісі осы Қарқаралының адамы. Иә. Одан Мұсағали Абдулғазиз Мұсағалиев деген Мамания мектебінің директоры болған кісі, мұғалімдер. Сол сияқты Семейден басқа да осындай бірен-саран мұғалімдердің есімдерін шығарайық деп отырмыз осылай. Мұнда өз мұралары жиналады және соған қатысты зерттеу еңбектер, мақалалар жина қосылып беріліп отырады. Сосын ғылыми түсініктері мен алғы сөз жазылады, сосын фотошежірелер міндетті түрде қосылады. Одан кейін ол туралы деректі фильмдерді де қосып отырмыз. Міндетті түрде. Оның барлығы да сол тұлғаға қатысты дүниелер таратылу керек. Орынбек Бек, иә. Сол туралы білемін, есімде ол кісі Алматыға көшкен кездегі театрдың директоры болған, алғашқы, иә, Әуезов театрының. Сол кісі туралы драмалық шығарманы Думан Рамазан ағамыз жазып шықты. Сол кісінің керемет тұлға болған, өжет адам болған, ешкімнің басындырмайтын ешкімді. Ондай бір бетке өзінің принципі бар. Міне осындай тұлғалар әлі көп шығара берсе, өйткені 25 мың қазақ азаматы атылған репрессияда. Оның сайда саны
Bunda izi kalgan jok. Orpaktarının özü atatın tanımaytın kalge jetti go. Kadır men bir mektepte jumıs tep jatım, 87-ci mektepte. Kezdesok, ötkende bir äңгімеден әңгіме шығып, sonda bir mektepte isteytin mugalim, orın basarı, direktörün. Atasının tuğan bauırı Abbas Dәулетбек деген кісі екен. Ол жаңағы мына Абдулла Байтасұлы бәрі Қошке Кемеңгер сияқты тұлғалар, тілші ғалымдар өздері жиналып, қазақ орыс тілмашын шығарған екен. 25-ші жылы. Ташкентте шыққан кітап. Сонда құрамында болған сөздік шығарған. Ал өзінің мамандығы Орта Азия университетінің заңгерлігін бітірген. Бірақ сонда қарап отырсаңдар, өздері басқа мамандық бітірсе де, мына руханият мәселесін шет қалған жоқ. Айналысатын сала сол болды. Өйткені ағарту деген нәрсе ол әлемдегі жалпы дүние жүзіндегі ең үлкен кәсіп, ең үлкен мамандық, ұлы мамандық ағарту. Адам баласын ағарту деген нәрсе одан артық нәрсе табылмайды. Сондықтан біз қазіргі мына қыр баласын атқарып жатқан шаруасы, менің айналымда жүрген қыз жігіттердің барлығының да осы ағартушылықпен айналысып жатыр деп толық айтуға хақым бар. Мынандай дүниені шығарып жатырмыз. Жылдың соңына қарай тағы да осындай 10 шақты тұлғаны шығарамыз деген жоспарымыз бар. Қандай керемет. Бұл демеушісі кім? Бұның демеушісі әрине бізде 1-2 облыстық әкімдіктер көмектесіп жатыр. Мысалы, Сүлейұлына байланысты Алматы облысы әкімдік бөлді, ақша бөлді. Сол сияқты Қазымбек Бірімжанға Қостанай облысының әкімдігі ақша бөлді. Ал қалғандардың барлығы жеке азаматтардың қалтасынан шығып жатыр. Оны жаңағы біздің айналамызда жүрген жігіттер бар. Неше мың данамен шығып жатыр? Әрқайсысы мың данамен шығып жатыр. Оңай дүние емес. Осының барлығы да біздің руханият үшін, болашақ үшін, кешегі аластың атқарған қызметтерін, резонансын, жаңағы феноменді еңбектерін біздің бағалауымыз керек. Ол үшін осындай дүниелер шығу керек. Бұл менің хабарым болғанмен бұл кітаптар неге бір неде қазір сатылымда бар ма, бұлар тұр ма? Бұлар сатылымда бар, жеке қолда. Және неге бұны жарнамаламайсыздар? Мысалы, мынау әлеуметтік желіде кәдімгідей мынаны сүйіншілеп тұрып жарнамалайтын кітаптар ғой. Біз шыққан кезде жарнамаладық. Мысалы, біз бұны мамыр айының 5-6 күндері өзіміздің қолымызға тиді. Сол 10 күндері, 12 күндері әлеуметтік желілерде таралды. Одан кейін басылып қалды. Қайта-қайта айландырып отыру керек бұны. Одан кейін 31 мамырда біз акция жасадық. Әрқайсысының 1000 теңгеден бағасын түсіріп қойып сарттық. Қазір енді алушылар өте аз. Өткізу қиын болып жатыр бізге. Өйткені әрқайсысын 1000 данадан шығардық. 1000 адам алып кетсе болар еді, бірақ 1000 дана адамда шықпай тұр ғой. Оның өзі жанында тұрған досым деген қаның өзі бір кітабында алған жоқ әлі. Оқыған алмаса қатқасы кім алар енді? Аламыз. Сөзімді өткізіп жібердің. Сонымен біз енді қайым туралы әңгіме айтқан кезде ол кісінің өмірі, мына қазіргі оған қарсы неше түрлі шабуылдар болар екен. Қайымға қарсы. Мәселен, осы Астанада көшесі берілді, одан кейін оғының артында биыл, міне құдайға шүкір, мектеп аты беріліп жатыр. 90-шы мектеп гимназия. Ол кезінде өзінің шәкірті Ербол Іргебай ағамыз, марқұм жарықтық. Сол кісінің жүгіруімен, бастамасымен аты беріліп, қазір ресми түрде бекітілді. Міне осы мектепте қайымның артында музей болу керек, шығармалар сонда жиналу керек, соның қарсы бөлмелер жасақталу керек деген жұмыстар жүргізілу керек. Бұны директормен таныс едік, сөйлесіп те тұрамыз. Бірақ бөлген орын үшінші орындан бөліп отырғанда мен кішкене наразымын. Оны аяшамның өзіне айттық. Бірінші қабаттан берілу керек. Кез келген мектепте музей деген нәрсе үшінші орын жоғары шығып жатпайды ғой. Ең бірінші кіріп келгенде көрініп тұру керек. Кіреберісте тұру керек, көрініп тұру керек. Оның алдында қайымның бүкіл тұлғасын, образын суреттейтін бір ескерткіш болу керек. Бюст кеудемізді. Содан кейін жаңағы музейде ең басты тақырыптар көтерілу керек. Содан кейін барып жеке-жеке кабинет ашса болады. Абай тану. Қайым және Абай дегенде. Әуезов. Қайым және Әуезов. Алаш және қайым. Ол сияқты кете береді, ол тақырып өте көп. Этнография қосқан үлес бар ма? Бар. Музей тану, өлке тану. Әр кабинетке қайыммен байланыстырып беру керек деп ойлаймын. Сонда ғана ол мектептің тұжырымдамасы, концепциясы сол көрініп тұрады. Салтанат құрар еді. Ал енді тағы бір нәрсе, бұл қайымның атына, шығармашылығына жасалып жатқан қиянат
диверсиялык чабуулдун бири. Мисалы Семейдеги зыяратына байланышты. Неге сел? Муну 2 жыл мурун ба, 1,5 жыл мурун урпактары Дина Кайым өзү кабарлаштырылдыган. Onun başında turgan kulp tastı sındırıp ketken. Neki? Birüler sındırgan deydi qasaqana üskünü. Ol sınatınday kulap qalatınday jerde turgan nerse emes. Abden oratılgan. Biraq bilmeyim ne üçin qanday opasız onday nersege barat. Bul qaydan çıqqan nerse? Negizgi bul menin oyimcha sol janagı bizim prezidentimiz bayağı aytqan. Kto takoy Muhammed Khan dep bastalatın. Menin sinbeuşilikten. Sonu tanımayı jatkandığınan. Sodan bol tübülesin. Sonan bol jatır deyip özünü doylayım. Ütkene sodan kiyin bar, osunday nesiller kömeyip etti. Osu yolda bir jahında tağı bir kötörüldü ya? Jahında da boldı osu. Ne, osu da bir boldı. Bir jıl burun ba, osu bıltırları ma, köktemde ma. Jalp bende mınav, kalay bolganda da tulga bolganın keyin, ol küngöy men kölünköy ömürden qatar yerip jüredi qoy. Adam bolgansan onun düşpanı bolat. Solay qoy. Adam bolgan eken onun тырнак ичинде жау болот деген секилди. Мүмкүн энди осуну өздөрүнүн мисалы көбүрөөк айналышкан, белгилүү мөлшөрдө белгилүү бир адамдардын атын атап тирисинде кадимгидей шын тезинелип жүрүп, сол аркылуу унун ичинде бир мондой да болуп мүмкүн. Ишине бир бериш кеткен, ишине бир кек кеткен. Мисалы ушундай келгенде мисалы Сатыбалды Нарымбетов кандай керемет режиссер өзүңүз билесиз. Мисалы сол аманатка байланышты Кенесарга байланышты кой фильм кой да онун ичинде жаңы үч кезеңдик жаксы бир фильм сондагы эң өзү бир сухбат берип аткандагы айтып аткандагы маселеси сондагы ана Ирмаханга байланышты ана үстүнөн арыз жазган сол көзүгү сул менсинбеген онун солордун баарлыгы аттар боюнча аталды дейт кинонун эң бир жетиштиги биз баарын койдук сонда Асан Алашим тагы бир белгилүү бир тулгалар отурат, соңда басында адамдар көп болуп турган дейт. Соңда 3-4 адам калдык дейт. Ары карай зерделей керсек, жаңгелердин баардыгы адамдардын тукумдары дейт. Аягына жетпей тастап тайып турупту. Мисалы сол секилди кой, мисалы анау багана стегограмма деген маселеден да чыгып отур. Бекмахан, Ермухан Бекмахан мен тагдыры уксас кой жаңа 51 жылдардан. Сон айттым. Бул экөөнү карсы сөз сөйлөгөн, жолун жапкан, кесирин тийгилген билдей бир үлкөн адамдар оларда. Тарыхчылар, адибечилер, алын күн урпактары арамызда жана алар мыкты жерде отур. Мансаптар адамдар. Кейи кеткен болу мүмкүн, иште бир кызыл болу мүмкүн, э? Сол урпактар аркылуу жасалып жатуу да мүмкүн. Бирок калай болгондо да энди сондай жанагы зыяратына барып сондай кыянат жасайтындай үлкөн кечирилмес күнөө жасап отурган сыяктуу. Ондой эмес кой. Мен эч кимди ит болуп каппадым, эч кимге кыянат жасамадым деп өлөлгөнчө айтып өткөн кайымга эч кимди кынаа тага алмайт. Онун аты ол биз айтабыз расында да биз совет кезеңинде бир биримизге айдап салды, таптык көз карашка ушуратты. Иттин этине жөк көрөтүн болду бир казактын баласы. Бирок айналып келгенде кай идея өмүрсөң? Кадыр биз кай идеянын артында жүрүп келебиз? Кай идеяны биз туу ретинде көтөрүүбүз керекпиз? Сол кешеги Шолак менен Сенилдер катты айналышкан совет идеологиясы ба, жок алде биздин өзүбүздүн улуттук идеология алашты ма? Сол тургудан келгенде бизде али тазаруу жок. Коомдо тазаруу болуп керек. Ички мадениеттин анау өткөн нерсенин баарын жоюп жаңа көз караш менен кадиргү бүгүнкү күн менен карау керек кой. Ошо тургудан келген кезде менин башымды кесип алса да айтарым осу деп айтатын кайым сыяктуу тулгаларга коом зарыл кой. Албетте. Керинче аларды уруктоо керек, дарыптоо керек. Ошондуктан биздин жолубузда ошо кишини уруктоо, дарыптоо, мураларын насихаттоо, кор менен жумуш иштөө, урпактар менен байланыш орнотуу. Соңго ошо кыздары Алматыда улдары бар. Үлкөн-үлкөн белгилүү тулгалар аларда. Улум саласында айналасында руханият маселесинде байланыш үзүлгөн жок. Менин ар кадамды билип отурат ал кишилер менен мисалы ушундай нерсе иштеп жатырмын десем, ой деп кубанып, бүгүн бир нече сүрөттөрүн жиберди деген сыяктуу. Мине карап отсак, кайымдын айналышпаган саласы жок, кайымдын калам тартпаган адабият жанры жок. Биз аудармачылыгын да айткан жокпуз, драматургиясын айткан жокпуз, педагогикалык кызметин айткан жокпуз. Тепти онун 10 бала тарабынан карапайым бир керемет аке экен.
Қазақтың демографиясына қосқан үлесі жайындары айтқан жоқпыз. Үйтіп айта беретін болсақ, бұл әңгіме сағаттан сағатқа, күннен күнге кете береді. Расында да бір ғұмыры, істеген ғұмыры сыймайтын, ақылға сыймайтын бір тұлғалар болады. Сондай адамның бірі қазақ барда, мен ойлаймын, қазақ барда, ар-ұят барда, принцип барда қайым бар деп есептеймін. Қалай болғанда да рас 10 томдық қалтан және 13 томдықтан ары қарай асып ернеуінен асып жатқан тұлғаны біз бірер сағаттың ішінде әрине сыйғыза алмаймыз. Не десек те қалай болғанда да келіп қайым жайлы ақпар бергеніңізге, өйткені енді бұл тұлғаның аты аталғанда соған келіп құрмет көрсетуде оның нарқын түсіну мәдениетке жету деп есептеймін. Мына сөзімізді жықпай осында келіп табылғаныңызға өзіңізге көп-көп рахмет айтамын. Бұл басы да аяғы да емес, әлде жалғасады ғой деп есептеймін. Себебі мына істеп жатқан істеріңізге берекет берсін. Осы жаңадан шыққан тұлғалар хақында да бір бөлек сөйлейтін, ол тақырыпқа да арнай келетініміз өз бас ашық болып тұр. Өйткені әрбір кітаптың дүниеге келуі бір тұлғаның тіріліп келуімен бірдей нәрсе, оған қатысты міндетті түрде айтылу керек, сүйіншілену керек деп есептеймін. Бұл біз үшін, біздің ұрпақтың санасы үшін қажет шаруалар ғой деп есептеймін. Мүсіркейтін адамдар шындығында келгенде бұл кісілер емес, мүсіркейтін адам сіз бен біздің санамыз. Тұлғаға мән бермейтін мақау көңіліміз деп ойлаймын. Сәке бір керемет әңгіме болды ғой деп есептеймін. Арасында алашты тану мұрат, алаштық танымға жету ол парыз деп ойлаймын. Мына таңдаған жолдарыңызға, ғылымдағы жолдарыңызға әруақ жар болып Алланың шапағаты болсын. Аман болыңыз. Құрметті көрермен қауым, осымен біздің бағдарламамыз тәмам. Келесі кездескенше тек амандық болсын.